Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Біз күй атасы Қорқыт дегенімен өнер зерттеушілер Қорқытқа дейін де күй болғандығын және көне күйдің сарыны ертедегі сақ дәуірімен көк түріктердің басқа да тайпалардан бастау алғандығын алдыға тартады. Сол ертеден жалғасқан күйдің бүгінгі халі қандай? Әңгімеміз осы жайында болмақ, эфирде Болмыс ток-шоуы. Енді әңгімемізді бастамас бұрын экранға назар аударайық. Зерттеушілердің деректеріне сәйкес, Қазақта шамамен 6000-ға жуық күй бар. Бұл өнер 14-ші ғасырдан бастау алады. 600 жыл бұрын домбыра шертіп отырған күйшінің суреті салынған тастың табылуы бұл тұжырымды айғақтайды. Шамамен күй өнерінің туу тарихы Шыңғыс ханның жорықтарымен тұспа-тұс келеді. Бұның айқын дәлелі Жошы хан күй аңызы. Қазақта домбыраға қарағанда қобыз бен сыбызғыда орындалатын күйлер аз сақталған. Халық күйшілері күйге сан түрлі тақырыптарды арқау етті. Қобызды сарнатқан Қорқыт, домбыраның құлағында ойнаған Құрманғазы, Тәттімбет, Қазанғап, Дина, Ықыластар қазақтың күй мәдениетін жоғарғы деңгейде көтере білді. Қазақта домбырада орындалатын күй шертпе, төкпе болып бөлінеді. Құрманғазы мектебі дауылда, оң қолымен ауқымды және кең динамикалық күші басым. Дәулеткерей мектебі биязы, лирикаға әсемдікке жақын. Қазанғап өзінің сазылығымен, күйдегі ұзақтығымен ерекшеленеді. Дина мектебінде де өзіндік ерекшелік бар. Өзгеріп кететін ырғағы, оң қолдың бес саусағының бірінен соң бірі кезектестіре ойнауы. Жетісу күйлерінде қағыс қағу, перне басу амалдары аңыз әңгімеге лайық ежелгі күй сазын байқатады. Қаратау мектебінде шертпе және төкпе қағыстар аралас. Күй өнері ғасырдан ғасырға іріктеліп, заманға сай өзгереді. Кейіннен бұл дәстүрді Нұрғиса Тілендиев пен Қаршыға Ахмедияровтар жалғастырды. Бүгінде Ұлытау тобы қазақтың төл өнерін әлем сахнасында танытып жүр. Енді міне студияға келген қазақтың қара домбырасымен күмбірлі өтіп күй тартып жүрген майталмандар жинап отырмыз. Қазақ десе домбыра есімізге түседі, домбыра десек қазақ еріксіз есі көрілер. Жалпы сол қазақтың қара домбырасымен тартылып жүрген күйдің бүгінгі халі қалай осы? Бақберген аға. Халі енді жаман емес қой, жалпы жоқ деп айтуға болмайды. Күй ән мен күй бұл қазақтың ежелден келатқан жаңа айтып отыр ғой, жаңа көрсетіп отыр. Сондықтан ежелден келатқан қанымен, тегімен жаратылған. Соғыс болса да күй, дауылпаздар шығады, адамға дух береді, аса үйретсе де. Сондықтан жерде күй әлі қалған жоқ дегенмен де мына халық әндерімен осы біздің күйлерді қазір кенжелеп қалғаны біршама рас. Өйткені көбісі жастар эстрадаға ауысып кетті. Көбісі жастардың бәрі домбырадан гөрі жаңағы тез үйренетін, тез жаңағы әндерге, тез нелерге қарай үйреніп жатыр. Негізі бұрын күйшілер, нағыз еңбектенген күйшілер енді олар. Жеңілге қашып атқан сияқты дейсіз ғой. Жеңілге қашып атқан сияқты солай. Енді бүгін біздің студиямызда Алма Кішікбаева келіп отыр. Биылғы жылдың облысымыздағы үздік күйшісі деген атқа ие болған. Алма, енді сізге осы атақ қайдан келді? Мысалға әншілерді алатын болсақ, олардың бір бейне баяны бар, ән жинақтарын жасап атады, елді аралап гастроль жылдың үздік әншісі атағын дауыс беріп арқылы таңдалып жатады. Ал осы сіздердің атақтарыңыз қалай беріледі? Енді күйшілердің атағы әншілердікімен салыстыру енді жер мен көкте, өйткені біздікі таза еңбекпен келеді негізі. Бізде де сол жұмыс бабыменен көрсетілген жаңағы өзіңнің еңбегіңді бағалап дейсің. Иә, бағалайды. Жаңағы барған жеріндегі сахнадағы өзіңнің жүріс тұрысың бәрі кіреді ғой соның ішіне. Бүгінгі таңда қанша күй білесің? Біраз. Енді әр мектеп әртүрлі ғой. Жаңа айтып отырмыз, Қаратау бар, Арқа бар, Батыс бар. Әрқайсыдан шамалап, барлығын білмесеңіз де бір жинақтап. 100-150 енді, одан да мүмкін көп шығар есептеп көрмеппін мен өзім. Жаныңызға қай мектеп жақын?
Чертпе. Несімен жақын жаныңызға? Өзімнің әкем кеші композитор Әбдікәрім Кішікбаев деген кісі болатұғын. Сондықтан кішкентай күнімнен бастап әкем шертпеге үйді көп жақсы маған үйреткенді. Мүмкін сондықтан болар. Көбінесе Нұрғиса ағайымыздың күйлерін ойнап келатырмыз. Бірақ дегенмен маған көбінесе шертпеге үйреткеннен кейін жаныма жақын сол шертпе. Бірақ кейіннен енді қаршыға ағайда оқығаннан кейін болар. Төкпеге де енді хабарым бар. Хабарым бар. Бәрекелді. Бір қол соғып қошымызды. Бұл өнер кім көрінген адамға қонбайтын өнер. Сіздерге бастарыңызға бұйырғаннан кейін сіздерге артылған аманат. Осы аманатты насихаттау жағынан қалай ақтап жүрсіздер? Әйтпесе өздеріңізден кейін осы өнер қала ма? Іздеусіз. Қалуы мүмкін емес қой, бұл қалмайды. Бұл қалмайды. Абай ауылына бір жан келіп, бір жеті өлең айтқан екен дейді. Мыс. Сонда таңақ бір жеті, 5-6 күн бас көтермей тыңдаған екен Абай. Сонда ертесінде еліне кетіп бір жатып. Абай тамсанған деді, ойпырмай шіркінай. Бір жанай, сен сияқты, сенен кейін салыс елдер туар ма екен, айтумас па екен, айтумайтын шығар деп сөйдеп дейді. Сонда бір жан аттың үстінде тұрып айтқан екен дейді. Аға, менен кейінгі салыс елдер туатын шығар, сіз сияқты тыңдаушы туар ма екен деп. Сол сияқты қазір тыңдаушы болса, күйшілер, домбырашылар бар. Кеше Рахым Тәжібаев ағамыздың несі болды, жүлдесі болды. Сонда өзіміздің осы жас талғаттардың шәкірттері жаңағы гран-при алып жатыр екеніне. Мен өзім болмадым, бірақ енді командировкада болдым. Жастар бар ғой. Жастар бар, үйретуге де болады. Тыңдаушы керек. Тыңдаушы не керек? Насихат керек. Тыңдалмаса сөз жетін деген дейді. Солай. Сонда жерден сол абай аталарымыз көрмейсің бе қандай? Тыңдаушы. Тыңдаушы болса осы күйшілердің бәрі, кәдімгі бір-бір концерттік программалары бар. Енді бүгінгі таңда осы толқынды толқын қуат демекші, өздеріңіздің кейінгі ізбасарларға, осы жастарға бірден бір қара домбыраның қасиетін, күй өнерінің қасиетін дейміз. Үйретіп дәріптеп келатқан Ғайниса Қуанышбайқызы бүгін студиямызға келіп отыр. Қанша шәкіртіңіз бар? Енді осы Жетісу өңірінде 86 жылдан бері қарай жұмыс жасап келатырмын. Осы Қанабек Бәйтетов атындағы сас колледжінде осы отырған міне қазіргі отырған жанымда отырған Рустем, Алма, осы біздің сас колледжінің шәкірттері мақтанып айта аламыз. Отырған осы студиядағы көптеген жаңа балалардың барлығы осы өзіміздің сас колледжінде жаңағы дәріс алып келді. Енді мен өзім шәкіртім деп айтайтын болатын болсам, енді оны санап көргем жоқ, бірақ та бүгінгі таңда қанша бала дәріс алды? Бүгінгі таңда біздің колледжде бөлімде оқып жатқан 30 шақты бала бар. Ал енді жаңағы дәрісші балалар бар. Бар. Жаңа ағамыз айтқандай, кінәнің бәрін тыңдармандарға артып қойғанымыз қалай болады екен? Ол енді тыңдарман дегенде ол тыңдарманды оны да жаңағы біз өзіміздің орындауымызбен жаңағы қызықтыра білуіміз керек. Солай емес па? Енді жаңа айтып атырмыз ғой, концерттік бағдарламалар бар. Осы жерде өнер мектебі бар. Көптеген жаңа Нұрғиса Тілен деп атамыз үлкен Жетісу өңірінің жаңағы әлгі майталманы. Атамыздың атында өнер мектебі бар. Жаңадан ашылып жатқан жаңа Өтенайдағы өнер мектебі бар. Көптеген өнер мектептері бар. Бірақ та сол жаңағы орындаушысы насихаты дұрыс болса, орындаушысы әрқашында табылады деп ойлаймын. Сондықтан мен айтамын енді бүгінгі таңда жоқ деп айтуға болмайды. Бірақ та сол мынау эстрада деген келіп қалғаны рас. Бірақ мынау жаңағы айтып отырмыз ғой эстрада деп. Қазіргі таңда жастардың көбі жеке орындау домбыраның үнімен орындамай жаңағы эстрада үнімен көбінесе жаңағы заманауи заманға қарай дейді ғой, соның ағысына қарай соған балалардың бет бұрысы қазір көбірек. Оны шын айту керек. Жаңа бір сөзіңізді айттыңыз, Рүстем де, Алма да менің былайша айтқанда шәкірттерім деген сияқты. Рүстем мырза 2015 жылы жарты жыл Милан қаласында 2015 экспо қатысып, қазақтың қара домбырасымен шетелді жарты жыл бойы тыңдап келді. Қалай барып қайттыңыз Рүстем мырза? Шетелдіктер қалай қабылдады? Жақсы болды. Қазақтың қара домбырасын. Шетелдіктер әсіресе Италия мемлекетіндегі жалпы итальяндықтар ол тура біздің қазақ сияқты өте өнерді
жақсы қабылдайды, бағалайды, сосын кейін өте терең тыңдап тамсанады. Олар ішінде Қазақстан мемлекетінде білмейтіндер де бар. Ал енді оның ішінде домбыраны мүлдем танымай, енді ғана кеп танысып, тыңдаған кезде үлкен жаңағы сондай жан рахатын, тән рахатын алады да. Өзіміз сол насихаттың не екенін ажырата алмай жатқан сияқтымыз, меніңше. Қазіргі жастар қарасақ, домбыра пати деген шықты. Ол біз ана патидің түп мағынасының қалай айтылатынын білмейміз, әйтеуір домбыраны қосып қойғанбыз, орталыққа шығамыз, бәрі шығып бір домбыраны тартады, ол жерде бір күйді толығымен орындай ма, орындамай ма білмеймін, бірақ суретке түсіп, біз домбыра пати жасадық деп жар салады. Сол домбыраны, мына әлгі былайша айтқанда қорлау емес па? Қалай ойлайсыздар? Өз басыңыз осы домбыра пати дегенге қалай қарайсыз? Мен мысалы өз басым қарсымын. Неліктен дейсіз ғой, біз енді мына колледжде жаңа қабырғасында балалар тәрбиелеп жаңа білім беріп сұсындап жатқандықтан домбыраны қорлап далаға, енді ол жаңағы ел жаңағы отыр халық оны тыңдаса жақсы, а балаларды апарып сонда жерге ойнату, енді біз енді біз үшін енді расымен де қорлау. Ол насихат деген олай болмайды. Насихат деген жаңағы айтып отырмыз ғой, өнер мектептері бар, мектептер бар. Сонымен жаңағы солардың соларға насихаттап, солардың жаңағы осындай үлкен-үлкен жаңа бағдарламаларға шығарып, соны насихаттаса, сол насихат деп мен сол өзім дұрыс. Рүстем мырза, Италияда болдыңыз, Италия елінде. Олардың сол баяғы скрипка, пианино, болмаса виолончель дегендерінің патилары бар ма екен? Патиға мен түбегейлі қарсымын. Өйткені егер біздің бұл негізі кез келген күй, ол тарих. Біз тарихымызды, әдебиетімізді, оның ішінде мәдениетімізді біз жаңағы дамыту үшін бізге үлкен мемлекет қолдау керек. Мемлекет осыған кәдімгі әр облыстың әкімі, әр қаланың әкімі, жеке ұлтқа деген көзқарасын жаңағы насихаттауға кәдімгі үлкен концепция керек бізге. Оны балабақшадан бастап естіртіп, ол даладағы жаңағы патида болып отқан, ол бізде Арбаттың бойында жасайды мысалы үшін. Арбаттағы жүрген адамдар, ол егер күйді насихаттағысы келсе, мысалы үшін, кім оны ұйымдастырып отырған? Күйді насихаттағысы келсе, бұл жерде бізде білім басқармасы мен мәдениет басқармасы бірігіп, үлкен алтын көпір салу керек. Менің ол өзім жеке пікірім. Ол қалай жүзеге асады? Бізде жаңағы бірінші класстан келе жатқан балаларға, бізде мысалы үшін көптеген филармонияда дәстүрде жүрген әншілер бар, күйшілер бар, дәстүрімізді насихаттау үшін осы мектептерден, балабақшадан сол жерге барып тегін концерт қою керек. Немесе Совет үкіметі кезіндегі абоненттік концерттер болған. Көрдіңіздер ма? Егер біз кішкентай балаға мынау сенің күйің, сен ана Қайрат Нұртас пен басқаларының әнін тыңдағанша, ертең олар келет кезіндегі Юрий Шатунов сияқты эстрадалық бағытта. А күй қалады. Дәстүрлі ән қалады. Бұл сенің ең үлкен жаңағы тарихи құндылығың. Ата бабаңнан қалған, осынсы мен сен қазақсың. Дұрыс па? Ұяда не көрсеңіз? Сол себептен осыны насихаттап, сол кезде бізде мысалы үшін 30-ға жуық мектеп бар. 26 ма, 27 мектеп қазір мысалы үшін. Кәдімгі бұны жүйелі түрде, мына Елашан Сүгіров атындағы мәдениет сарайы бар. Вот сол жерге біздер әр субота сайын, мысалы үшін, сенбіде немесе жексенбіде бір сағаттан бізде жақсы-жақсы ансамбльдер бар, жақсы-жақсы күйші әншілеріміз бар. Балалар тарту керек. Кәдімгі жүйелі түрде әр сенбіде жаңағы 2-ден 3-ке дейін бе екен, 4-тен 5-ке дейін бе екен, 1 сағат әр мектептен жаңағы 100 баладан әкесе, 500 баланы біз жаңағы мәдениет сарайын толтырамыз. Міне, көрдіңіздер ма? Сөйтіп, мына күй арқылы, дәстүрлі өнер арқылы біздер өзіміздің болмысымызды, қазақилығымызды қанымызға осылай сіңіреміз. Мектеп қабырғасында өзіміз оқыған кезде таза сенбілік деген атау санамызда қалды. Әр сенбіде шығып тазалық сенбіз. Сол сияқты бір сенбіні осы күйге арнаса жастардың сана сезіміне құюға болады дейсіз ғой. Рүстем мырза, осы жерден бір сұрақ туындайды екен. Енді бізде филармония бар, филармонияда оркестр бар, күйшілер бар. Бірақ Рүстем Наурыз десе, сізді ел көбірек танып жатады. Осының өзге күйшілерден қарағанда сізді көбірек танып жатады. Себебі неде деп ойлайсыз өзіңіз? Білмеймін мен енді ол кімнің қалай ойлайтыны, бірақ дегенмен де мен айтар ойым, әр өнер адамы өзінің насихатын беру керек.
кез келген. Мейлі эстрада болсын, мейлі дәстүрлі күй болсын. Біздер мысалы үшін тойға шақырады. Қазір қазақтан көріп кәрістер көп шақырады. Мен неге екенін білмеймін. Өйткені бір екі кәрістің тойына барып еді, күйді тыңдайды, кәдімгі ал қисан тыңдайды, басқа күйлерді болсын тыңдайды. Сосын айтады, пожалуйста, придите на наше мероприятие деп. Олар қазақ емес, олар басқа болды. Бірақ дегенмен де құрметпен қарайды. Көрдіңіз бе? Жоқ, олардың қарағанына, шақырғанына сіз үшін мақтаныш па, жоқ, намыстанбайсыз ба? Қара көздер шақырмай, өзге ұлттар осы нөлде. Біз көп ұлтты мемлекетпіз ғой. Бізде 200-ге жуық жаңағы ұлт бар. Біз бәріне бірдей көзқараспен қараймыз да. Әрине, жаныңыз ашиды, егер біздің қазақтар ішкене өзінің күйіне. Өзге ұлттардың қызығып жатқаны, бұл да болса біздің өнердің ұлылығы дейсіз ғой. Бұл жерде айдеке әңгіме болады ғой. Домбыраның құдіреті ғой. Неге біздер дәстүрлі концертке аз барамыз? Міне. Осыған кім кінәлі мысалы? Әр кез келген адам өзінің кінәсін өзіне іздеу керек те. Біз жерде ананы айтамыз, мынаны айтамыз дегенмен де эстрадалыққа мысалы үшін адамдар көп жиналады. Ал қазір дәстүрлі осы филармония болсын, басқалар жігіттердің қыздарын басын бірік дәстүрлі концерт қойса, біз адам залға толтыра алмаймыз. Еуропаға еліктеп, ертеңгі күні осы атадан қалған мирасты жоғалтып аламыз деген үлкен сұрақ бәріміздің алдымызда тұрғаны рас. Сол бүгінгі таңдағы осы дәстүрлі әнді өнердің көшін бастап жүрген өздеріңізге тағылып отырған сын емес па бұл? Сын болады ғой, әрине үлкен сын. Бұның арты тіпті өзімізге ұят та болады ғой керек бөтіміз. Сонда жерде жаңа Рүстем жақсы айтты. Әр сенбі сайын немесе жұма сайын әр мектептен жаңа 50-60 100 бала алып келіп насихаттайтын болса, халық әнін, халық күйін, қазіргі өзіміздің Қазақстанның композиторларының күйлерін өте жақсы, мына арқа жерінде, мына батыс жерінде өте күй жағынан қатты насихаттайды. Өте керемет. Біздің де мына Жетісуда үгіт насихат жүретін болса, осы домбырашылардың бәрі түгел қалмайды, барады бәрі де. Бала да жастарды да тәрбиелеуге болады. Алмаға бір сұрақ туындайды екен. Атаққа қол жеткізу оңай да, оны сақтап тұру қиын да. Осы атағыңызды сақтау үшін жоспарыңыз қандай өзіңіздің? Енді иншаллах келесі жылы өзім концерт берем ба деген ойым бар. Өйткені қаншама жылдар бойы жаңа сіз айтып кеткендей, енді жыл сайын десем болады байқауларға барып, мысалыға. Енді барлық жерде әділдік бола бермейді ғой. Дегенменен құр қолға айтпай әйтеуір қайтып жатырмыз. Аллаға шүкір. Жыл сайын жүлде алып келмей тұрмыз. Жыл сайын байқауларға барамыз. Осы жақында, осы алдыңғы күні ғана Орал қаласына барып келдік. Ұзақ Мырзағалиұлының несіне барып келдік. Тыңдаушыларыңыз сағынып қалған жоқ па? Аралап, жоспарлап. Облысты аралайым, ауданды аралайым деген жоспарыңыз жоқ па? Иә, иншаллах. Енді алдыменен есептік концертті беру керек. Осы өзіміздің қалада, Жетісуда. Одан ары қарай көре жатармыз. Қазақтың қара домбырасымен тартылып жүрген күйдің бүгінгі халі қалай? Мына халық әндерімен осы біздің күйлерді қазір кенжелеп қалғаны біршама рас. Біз насихаттау үшін осы мектептерден, балабақшадан сол жерге барып тегін концерт қою керек. Суретке түсіп біз домбыра пати жасадық деп жар салады. Патиға мен түбегейлі қарсымын. Ол насихат деген олай болмайды. Жетісу күй мектебі десек, Нұрғиса Тілендиевтің өзі шоқтығы биік бір тұлға. Сол Нұрғиса Тілендиевтің қасында болып, қолын ұстап, Ақберген Асқарбек бағамыз тамаша өнерін бойына дарытты деген ел аузында сөз бар. Осы қаншалықты рас аға? Бірінші республикалық Құрманғазы атындағы конкурс болатын болды. Жарыс. Бұл бірінші болатын болды Қазақстанда. 9 облыстан келді. Консерваторияның домбырашылары келді. Отырар Құрманғазының домбырашылары келді. Мына қазіргі Айгүл қызымыз шашасына шаң жұқтырмайтын домбырашы. Соғыз Әбділхамит болды. Тұяқ Бек деген ол кісілер қазір жоқ енді. Біз қатарлы мақты домбырашылар болды. Осылардың бәріміз бірге болды. Соны 83 жылы бірінші республикалық Құрманғазы атындағы конкурста мен екінші турға қойдым осы аққуды. 5-6 ай дайындалдым, дайындық керек болды. Соның алдында ғана сол Нұрағаң екі домбырамен эфирге шықты.
Сонда өзім ойладым, енді ақуды көп домбырашылар алып барады ғой, енді тұр болғаннан кейінгі жерде, одан кейін Шамқон Қажығалиев председатель жүр, Нұрғиса Тілендиев орынбасары, Қаршық Ахмадиев бар, Бақыт Қарабалин апамыз бар, Құбыш Мұхитов бар, Мәлгаш Дарау Бәкіров бар, бәрі түгел домбырашылар. Содан екінші тұрға қойдым. Құрманғазының күйлері, сонан кейін қазақ совет композиторларының күйлері дегенде, сол Нұрағаңның екінші домбырасын, мен бірағымда Нұрағаңды танымаймын. Ол үшін енді исі қазақ біледі. Сонда жерде содан енді бір жағы таныссам деп, танысу деген арман болды менде. Алышып тұрмыз, онда жас, осы студенттер сияқты жаспыз. 23-24 жасында. Қатты дайындалып бардым мен, өз қолыма өзіме боламаймын, сондай дайындалған сондай. Соған енді қатты. Сонда енді тартам, не істеймін мен? Тартып екінші турда, тартсам тартайын деп, тартып дайындалып, бір күн тартып отырып, домбыраны бүйтіп ауыстырып жіберсем, ауыстыра аламын. Ой Алла, мына қолым болады екен ғой деп. Енді тартып отырып ауыстыра саламын. Содан бір уақытында енді сол турда, екінші турда, енді үшінші турға өтуіміз керек қой. Сонда жерде енді сол ағамызбен танысуда Алла тағала себеп болып тұрған шығар. Содан ақуды екінші турға неге салдым? Екінші турға салдым. Содан тартып отырып, ауыстырсам бекем, ауыстырмасам бекем деп отырып, ауыстыра салдым. Домбыра тартып отырып. Содан енді өзіме ол кісінің мінезі шатақ қой. Иттің баласы, сен үйдің ішінен үй тігіп, сен кімсің сен деп ұрсады екен деп өзім ойладым. Тер ақтары қаратары басып кетті. Мәлгаш Жарау Бәкіров ағамыз келді. Ей, Талдықорғанның жігіті сенсің бе деп. Иә аға. Содан мен танисың ба деп сөйтеді. Ой, танимын ба, сіз Мәлгаш Жарау ағамызсыз ғой деп. Содан сен Нұрғиса Тілендиев танисың ба деп сөйтеді. Ол кісіні исі қазақ таниды ғой, мен бетпе-бет араласқан адамым емес, бірағында майталман күйші ғой деп сөйтедім. Онда бізді шақырып жатыр, жүр деді. Барсам сол жаңағы лауреаттар домбырашылардың бәрін ұрсып жатыр екен. Иттің балалары Алланың қойған жаңағы партитураны оқисыңдар, өздерің қосқандарың жоқ. Ана Талдықорғаннан келген жігіт тартып отырып айырбастап отыр. Мен оған батамын бермегенде немді беремін? Ол сондықтан жерде қорытынды концертінде де мені қарай салды, аха деп шақырып алып. Содан лауреаттардың концертінде сен шығасың, екі домбырамен осы аққуды орындайсың. Мен саған бүгін батамды бердім деп, бүткіл бәрінің алдында сөйледі баласын деп. Енді жақсыны болса көрмекке дегендей бір бәріміз куә болайық енді. Тартып берейін онда. Енді өйдет.
Ай. Ғайниса Қуанышбайқызы. Осы жалпы өздеріңіз дәріс беріп отырған ошақта мына Жетісу күй өнерін жалғаушылар қаншалық насихатталып жатыр? Енді Жетісу жаңағы Жетісу күй мектебін қалыптастырғандар күй мектеп қалыптастырған енді жаңа айтып отырмыз ғой, енді үлкен жаңағы Байжігіттен бастап бері қарай енді кейінгі кездегі қазіргі жастардың білетіні біздің өзіміздің жаңағы үлкен майталман атамыз жаңа Нұрғызатлендиев аталар, одан кейінгі жаңағы Малғазар Әубәкіров деп айтамыз, Әбдімәмен Момышұлы да, Рахым Тәжібаев, жаңа ғана осы жақында ғана осы сол балалар жаңағы 70 жылдық мерейтойына барып үлкен бас жүлдені біздің өзіміздің балаларымыз алып келді. Бүкіл жаңағы жүлделердің барлығын шыны керек түгел алды. Ол соның барлығы да мен айтамын, сол біздің өзіміздің насихаттап сол балаларға үйретіп жаңағы сусындырғанымызға арқасы деп ойлаймын. Ал енді насихат деуші жаңағы сіз айтасыз Жетісу мектебін насихаттап. Біз енді өзіміздің жаңа колледждің ішінде жаңағы өзінің концерттік бағдарламаларымыз бар, беріп атамыз. Енді жаңа Рустем дұрыс айтып кетті. Расымен де мынау насихат деген бізде осы Жетісуде именно Талдықорғанның ішінде аз. Неге десеңіз, біз концерт қойғымыз келеді, барғымыз да келеді, барлық жерге бағдарламамыз жасаймыз, бірақ та кейбір жерлерде сондай бір қолдау таппаймыз. Шыны керек, даже өзіміз алысқа бармай, осы даже осы жақын арада мына Нұрғызатлендиев атындағы өнер мектебіне концерт қойғымыз келеді біздің. Осы зал, енді зал үлкен ғой, соның өзінің ішіне кіре алмаймыз біз. Шыны керек. Себебі неде? Себебі білмейміз, әйтеуір сондай бір қиындық туғызады. Өздерің сол жаңағы тікелей сол сол жердің жаңағы басшылары, директор, әр мекеменің басшыларына байланысты. Ал енді мына жоғарғы жақтан енді оны біз енді ол жоғарғы жақтан көп көмек сұрай көрмедік, енді прямой сол несіне барамыз ғой, тікелей өзіне директорге барамыз, тікелей жаңағы заушына. Егер басқа әнші біреу келсе ол жерде билет басатын орын табылмай қалады. Соны айтайын деп едім. Ал мына жаңағы домбыра аспабына келгенде сол қобыз болсын, жаңағы өзіміздің осы аспапта орындаушылық концерттік бағдарламаға аз келеді балалар, өте аз келеді. Жаңа айтып отырсыз ғой, мекеме басшыларының өздері соған көп көңіл де бөлмейді. Жаңағы басында хабарымыздың басында айтқандай, Бақберген ағамыз айтқандай, тыңдарманның талғамы солай болып тұр. Талғамы солай, иә. Күйдің насихаты бүгінгі таңда неге жүріп отыр? Насихат деген сол, алмаға айтайын деп едім, өз шаңырағыңа келіп сол бір концерттік бағдарламаңды көрсетсең біз неге көрмеске, неге тыңдамасқа? Қолдап қошеметтеу көп дайын. Міне сіздерге көрермен тауып отырмын. Тыңдаймыз, неге тыңдамасқа? Мына жерде филармонияның жігіттері отыр, неге келіп концерт қоймасқа бізге? Біз енді ол енді жаңа айтып отыр ғой, тегін деп әлгі барлығы неге тірнен тегін келіп концерттік бағдарламаларын көрсетсе, бір 45 минуттық тыңдаушы бізге табылады, біздің балалар оған зар. Алған сабақ, білім алғаннан гөрі көзбен көргенін өзі көріп, соны тағы да оларға да жаңада көбірек сол керек бізге. Біз мысалы консерваториядан шақырамыз, сырттан шақырамыз. Бәлкім түлектеріңіз мына тамақ жеу үшін өмір сүретін уақытта қаражаттан бұйымтай айтып келе алмай жүрген болар. Біздің өзіміздің колледжға сыртқа қоюға сол кішкене бізге тыңдаушымыз аз. Берсе қаржылық болмайды ғой, бірақ та бермесе де барып кездесуге. Жақын арада бізде Ахмет Жұбановта Алматыда жаңағы Ахмет Жұбанов атындағы жаңағы мектептен жылда келіп балалар концерт қойып кетеді бізге. Біз соған өзіміз жүгіріп демеуші болып олар жаңағы өздерінің жаңағы нелерін айтады. Біз өзіміз ішімізде мұғалімдеріміз 300 теңгеден билет жасап, 100 теңгеден 200 теңгеден балаларымызға билет жасап, соны өзіміз жаңағы бәрін ұйымдастырып, сол балалар бізден олар ештеңке сұрамайды. Бізге просто сол жаңағы сол балалардың өнерін жоғары. Әр жыл сайын келе ме? Жоғары көтеру. Әр жыл сайын жылда келеді. Жылда келеді. Шынайы жанашырлық танытып жүрген жандар үшін бір қол соғайық. Біз солай жасаймыз. Енді соңында біздің филармонияның домбырашылары бар. Сондықтан мен айтамын, насихаттаймын десе, алма келсе, жаңа филармония келсе, біз ондайды жасай аламыз. Біз ұстаздар. Есігіміз айқара ашық. Айқара ашық. Бәрекелді. Енді осы жастардан бір сұрайыншы, ойларыңызды айтып отырыңдар.
қазіргі айтатын болсақ, яғни кешегі Нұрғиса ағамыз өзінің күйімен аққуды көлге қондырса, біздің мынандай үгіт насихаттарымыз жақсы жүрсе, біздің жастарымыз неге осындай күйге тартылмасқа? Сондықтан мен айтарымыз, яғни біздің жастарымызға осындай мерекелік кештер, кездесулер көп болса, яғни осы күйінің құдіреттігін біз бәлі де білеміз. Аққудан біз ешқай жеріміз кем емес қой. Аққудың өзі көлге қонатқанда біздің жүрегімізге неге қазақтың құдіреттігі үйі қонбасқа деген сауалымыз бар. Яғни көбінесе үгіт насихаттарымыз бен осындай кездесулеріміз көп болса жастарымыз арасында. Қандай сөз көрдіңіз? Қазақтың домбырасы арты жалғасып ұрпақтан ұрпаққа ұмытылмай кетпесін деп бізді жастайымызден домбыра берген. Ең бас себеп домбыра кегеніміз ата-анамыз болып келеді. Иә, да не көрсетесіз? Ата-анамыз. Шетелдің сол аспаптары мен қазақтың қара домбырасын қатар қойып салыстыра аламыз ба? Егер де біздер әлемдік мәдениетке қазақ болып танылуымыз келсе, біздер қазір мысалы үшін спорттан танылып жатырмыз ғой. Бізден бірден бір шығатын бұл домбыра. Домбыра бұл универсалды аспап. Бұл жерде күйлер, шетелдің шығармалары, Паганини, Бетховен, Моцарт, ешқандай әгі талғамы келмейді. Түгел қатарынан ойнауға болады сол деңгейде, сол аспапта. Көрдіңіз ба? Сондықтан болашақта бүкіл әлем осы домбырамен ойнайды дегенге мен сенемін. Өйткені кезінде гитара да солай таралған, кезінде скрипка да, басқа да аспаптар солай таралған. Енді қазір қарасаңыздар, сол интернет желісінде жүрген көптеген шетелдіктер, әсіресе мына неміс халқылары қазір жаңағы домбыра ойнап жатқан жаңағы бір шетелдің қайсысы бір қаласында кәдімгі көгілде отырып келіншекпен қосалқаны ойнап отырып немістің қыздары, иә. Олардың бәрі орыс жігіт адай күйін ойнап көріп. Енді ол орыстар өзіміз ғой, иә. Орыстар өзіміз ғой. Бұл енді Германияға барып біреу домбыра үйретіп жатыр деген мен естіген жоқпын әлі. Сол жерден бір мектеп ашыпты деген. Бұл кісілер өздері жаңағы қазақтармен араласып, содан YouTube арқылы домбыра үйренген, иә. Көрдіңіздер ме? Сол үшін насихат жағы өзімізден кенжелеп тұр дейсіз ғой. Ең бастысы бізге қазір түсіну керекті. Бізге не, егер қазір біз қазірден бастап соны қолға алмасақ, біз уақытты жіберіп аламыз. Ол шауып кеткен атты қайтадан орнына тоқтатып өте қиынға түседі. Бүгінгі техникалық мүмкіндікті пайдаланып күйдің жаңағы пластикалық несін шығару керек, дискаларын. Себебі, мысалы, кез келген жерде ән сатылады да күй сатылмайды. Біз анау Құрманғазы Динодан бері қарай күйді жинақтасақ, бүкіл 550 жыл ғой, 550 жылдың ішінде қаншама күйлер кетті. Мына басының, қазақтың басынан өткен дүниелердің бәрі күй арқылы берілген. Мысалы, Құрманғазыны алып қараңыз, Динаны алып қараңыз, мына Сейтек өнеген кім? Тәттімбет. Дайрабай. Міне осылардың бәрін алып қараңыз. Қазақтың кез келген көңіл күйі сол күйдің астарында жатыр. Біз ақындар айтысын өткіземіз. Неге күй тартыстарын өткізбейміз? Мысалы, бір күйде бар ғой. Бір күй тартып кеп, аяқ жағын біреу тартады, немесе басқа күй тартады. Бұлдағы болған қазақ телевизиясында. Енді жаңағы соны жалғастыру керек. Өйткені бұл әуенсіз айтылатын қазақтың үні. Мына осындай жаңа нет өнеген домбыраның мүмкіндігі. Мына Нұрғиса Тілендиев атамыздың бала мүшкенін тыңдап көріңізші. Сонда кез келген аспапқа келетін үн бар, әуен бар. Міне домбыраның мүмкіндігі. Кез келген қазіргі анау Ұлытауда домбыраны қосқан ғой. Сол кез келген әннің әрін бұзып тұрған жоқ қой. Міне домбыраның үні осында дейміз. Сондықтан мына бүгінгі тақырып өте біздің ұлттық реңкімізді білдіретін тақырып. Сондықтан домбыраның мүмкіндігін мына ұлттық колледжде дайындалып жатқан балалардың бәрі болашақта осы қазақтың күй өнерін дамытады деп ойлаймын. Сонда мына күйші аты шыққан мына Секен Тұрысбеков, Ұлжан Үлкенбаева деген
Оның көмінің шертпек үйлердің біраз тарихы бар. Олардың барлығын осы күйдің тарихын оқытып арқылы, оларға мына оқушылардың бәріне осы қазақтың тарихын түсіндіруге болады. Рахмет. Бәрекелді. Енді біздің уақытымызда шектеулі. Бүгін қазақтың қара домбырасын осы студиямызға арқалап келген өнерпаздарға бір бұйымтай ретінде қонақ кәде болсын. Күйде күніміз қазақтың бүкіл тарихының шежіресі, жүрегінің лүпілі, жадырқаса мұңдасы, қуанған кезде сырласы болған, бұл біздің қазақи болмысымыз. Ендеше осы күйдің қадырын түсінетін тыңдарман болмысымыз бұзылмасын. Аман сау болыңыз, ардақтағай.